Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер, сіздермен бірге ақерке. Бүгін сіздерге өзімнің сүйікті салатым, яғни қысқы салат, баклажаннан жасалған икра салаттың рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және де видеоның соңына дейін қарап, менің YouTube арнама тіркеліп, лайк басып, жанында тұрған қоңырау белгісін белуді ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттар татылған осындай қызанақ, баклажан, сәбіз, пияз, сарымсақ, және де қызыл бұрыш осының барлығын ашып, турап, жуып, дайындап аламыз. Енді ең алдымен дәл видеодағыдай баклажандарымызда, яғни қазақша баялды дейміз, осыны төрт бұрыш етіп, яғни кубик етіп турап шығамыз. Қатты ірі болып кетпесін, сәл кішілеу етіп кесе беріңіздер, сонда салаттарыңыздан да әдемі болып шығады. Енді осыны турап болғаннан кейін салқын суға саламыз. Неке одан кейін үстіне бір ас қасық толтырып, тұзымызды қосып, араластырып, сәл қойып қоямыз. Сонда осы баклажандарыңыздың қышқыл дәмі кететін болады. Енді сәбізімізді теркадан өткіземіз. Кубик етіп турасаңыздар да болады, бірақ мен осы теркадан өткізіп, оны тағы да 3-4 бөлікке осылай турап кесіп аламын. Оны да бір ыдысымызға салып қоямыз. Енді сарымсақтарымызды екіге бөліп, дәл видеодағыдай жұға етіп турап аламыз. Сарымсақ бір басы кетті. Одан соң енді қызыл бұрышымызды, яғни болгарскиімізді дәл баклажанды турап кескендей төрт бұрыш етіп турап шығамыз. Барлығын турап дайындап болғаннан кейін ақырында пиязымызды да, менде осында орташа 3 пияз болды, осыны 4 бұрыш етіп турап шығамыз. Енді баклажанымызды суынан алып, осылай қолымызбен алып аламыз. Сонда құрамды көріп отқандарыңыздай, судың түсі қап-қара болып кетті, яғни бұның әшісін өзіне сіңіріп алды. Енді неке барлық затымызды турап дайындап алдық, енді осыларды әдемілеп қуыратын боламыз. Қазанымызға, қызып тұрған қазанымызға 200 грамм сұйық май қосамыз. 250 қоссаңыздар да болады. Енді қызғаннан кейін үстіне пиязымызды салып, пиязымыз сарғайғанша қуырып аламыз. Неке дәл осылай, енді үстіне сәбізімізді қосып, тағы да қуырамыз. Сәбізімізді де әдемілеп қуырылғанша қуырып аламыз да, үстінен баклажанымызды қосамыз. Баклажанды де араластырамыз. Бір рет араластырып болғаннан кейін 10 минут көлемінде баклажанымызды қуырып аламыз. Бетін жауып қуырсаңыздар да болады. Неке қуырып болғаннан кейін енді үстіне қызыл болгарскиімізді қосамыз да, оны да 10 минуттай қуырып аламыз да. Неке помидорымды алдын ала мен мясорубкадан өткізіп алдым. Мұнда 2 кило помидор, бірақ менде помидорым сәл азырақ болып қалды. Сіздерге 2,5 кило, 3 кило қосуға кеңес беремін. Енді осының үстіне қайнағаннан кейін 2 ас қасық тұз және де 1 ас қасық шекерімізді қосамыз. Енді 5 минут қайнағаннан кейін сарымсағымызды қосамыз, одан кейін пісуге бір 15 минут қалғанда укропымызды қосамыз. Жарты сағат қайнатамыз, барлығы піскенше. Дайын болғанша банкілерімізді осылай булап дайындап аламыз де, неке салатымызды осылай банкеге жауып қоя береміз. Өте дәмді болып шығады қыздар, қыстың күні нанға жағып жейтін өте дәмді салат. Барлықтарыңызға дәл осы салатты жасауға кеңес беремін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта өзімнің өте дәмді тағамдар, салаттар, тәттілердің рецептерімен бөлісіп отыратын боламын. Баршаңызға ас болсын.